Саяси жүйеге митингге шығу арқылы өз наразылығын білдіріп жүрген қоғамдық белсенді ғалым Агилев бүгінде үрей үстінде. Ол митингілер мен наразылық шараларына қатысудан сескеніп қалған. Себебі президент Нұрсұлтан Назарбаев жаппай тәртіпсіздіктерге шақырған үшін бас бостандығынан айыру мерзімін екі есе арттыру туралы заңға 4-ші шілде күні қол қойды. Бұдан былай жаппай тәртіпсіздіктерге шақырған азаматтарға 6 жылға бас бостандығынан айырылу қаупі төніп тұр. Поправки в закон они не должны. Бұл жай ғана кездейсоқтық емес. Президент Астана күні қарсаңында өзгерістерге қол қойды. Бұл нені білдіреді? Бұл бүгінгі биліктің бойындағы үрейдің бар екенінің айқын белгісі. Мы находимся под колпаком и завинчивание идет. Саясаткер Әміржан Қосанов онсыз да тоталитарлық сипат алған заңдарды қатайтудың қажет жоқ деп есептейді. Айтуынша кез келген қоғамның демократиялық дамуы заңдарды күшейтуден емес, оны жұмсартудан тұрады. Кетіп қалды енді билік қазір. Болашақ осы 1-2-3 жылдың ішінде әлеуметтік проблемаларды шешетін қауқар азайып бар жатыр. Ал ол қауқар азайғаннан кейін ашынға қалып көшеге шығады. Жалақысын көбейттейді, зейнетақыны көбейттейді, тұрғын үйдің мәселесін шештейді, жұмыс орнын аштейді. Сол кезде халықтың қоғамдық белсенділігінің бір формасы ол митингілер, шерулер, әртүрлі наразылық акциялары. Міне соны болдырмау үшін билік алдын ала осындай алғы шарттар жасап жатыр. Қазақстан жоғарғы сотының отставкадағы мүшесі Өтеген Қысанов биліктегілердің мұндай қадамын қорғанудың тәсілі деп біледі. Айтуынша билік басындағылар таяу шығыс пен араб әлеміндегі толқулардың Қазақстанда да қайталануын қаламайды. Мынадай праваны алып тастауға ешқандай біздің мемлекеттің правасы жоқ. Себебі мына біздер дүниежүзілік қабылданған Біріккен ұлттар ұйымының қабылдаған заңдарын қабылдаған мемлекетпіз. Сондықтан олда айтылған манағы азаматтар өздері бейбітшілік жағдайда жиналуға, митинг өткізуге, басқа да жиналыс өткізуге құқылы деген. Сол сияқты ондай ереже біздің конституцияда бар. Мамандар наразылық көңіл күй билеген, ашынған қоғамды ешбір заң тоқтата алмайтынына сенімді. Заң бәріне бірдей, бірақ сол заңды биліктегілердің өзі белшесінен баспауы керек деп есептейді.